Облысты әдеп жөндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Кеңестің қарауына профилактикалық сипаттағы бірқатар мәселер қаралды. Бұдан бөлек жиын барысында бірқатар мемлекетті қызметшілер мен ведомство басшыларына қатысты шара қолданған тәртіптік комиссиялардың жұмысына талдау жасалды. Отырысқа қатысушылар мемлекеттік қызмет саласындағы заңнаманың сақталуына талдау жүргізді. Күн тәртібінде үш мәселе. Алдымен әдеп жөндегі уәкілдердің есептері тыңдалды. Мемлекеттік қызметкерлер арасындағы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу шаралары ерекше назар аударылды. Бұл ретте де сол мемлекеттік қызметшілердің жалпы сол басқармадағы мемлекеттік қызметті жақсарту бойынша ұсынымдар берілді. Және де үшінші сұрақ. Бұл өзіміздің мемлекеттік бос тұрған лауазымдарға тағайындау кезде біліктік талаптарын сақтау мәселесінде талдау жүргізген болатын. Міне сол талдау қарастырылды. Мұнтанда талдау көрсеткенде енді басым көпшілігі сол біліктік талаптарына сәйкес келетін азаматтар қабылданып жатыр. Дегенмен енді бір рен саран кемшіліктер анықталды. Анықталған кемшіліктер бойынша мемлекеттік органға тиісті ұсынымдар енгізіліп, заңбұзушылықты жою бойынша шара қабылданды. Бұдан соң кеңес мүшелері бекітілген біліктілік талаптарына сәйкес азаматтарды мемлекеттік қызметке тағайындау мәселесін қарады. Бүгінде мемлекеттік аппаратты кәсібилендіруге ерекше ден қойылған. 24 жылы 13 ақпандағы әдеп жөніндегі кеңес отырысында 7 сұрақ қаралды. Профилактикалық сипаттағы сұрақтар 5 және 2 тәртіптік іс. Қарау нәтижесінде әдеп жөніндегі кеңеспен 9 ұсыным қабылданып, орындау үшін мемлекеттік органдарға жолданды. Қазіргі уақытта жолданған ұсынымдардың бәрі орындалды. Жүргізілген талдау аясында біліктілік талаптарына сәйкес келмейтін кандидаттарға тағайындалған бірнеше дерек анықталған. Анықталған бұзушылықтарды жою туралы ұсыныс енгізілді. Қарақат Жақсылыққызы, Алексей Сафонов, Елнұр Нұрайқанов, Алтай Ақпарат.